Мен Балпықова Фариза Абдраманқызы, Талғар агробизнес және менеджмент колледжінің жас маманы, арнайы пән оқытушысымын. Елімізде болып жатқан жағдайға байланысты қашықтықтан оқытуды бастайдық. Сондықтан балаларға тапсырма беріп, кері байланыс жасап, тапсырмаларын алып бағалаймыз. Қазір міне Classroom бағдарламасына кіріп, балаларға задания береміз. Бізде бұл теориялық сабақ. Мына жерде жаздым мен автокөліктерге техникалық қызмет көрсету мен ағымдық жөндеу жұмыстарының еңбек өнімділігін анықтау деген біздің бүгінгі тақырыбымыз. Тақырыпқа сай берілген материалды жазып, дәптерімізге оқимыз. Қазір міне тақырыпты жүктейміз. Материалды салдық, тақырыбын жаздық, енді уақытын қойдық. Осымен тапсырма береміз балаларға. Тапсырма кетті. Енді балалардан кері байланысын күтіп, олардың жазғандарын көреміз, кейін бағалаймыз.